Сәлеметсіздер ме? Oil Service Company'ге қош келдіңіздер. Біздің компаниямыз 2001 жылы құрылған Қазақстан Республикасындағы ірі мұнай сервистік ұйымдардың бірі болып табылады. Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының еншілес тәуелді ұйымы. Компанияның негізгі қызметі мұнай газ ұңғымаларын бұрғылау, игеру, күрделі және жер асты жөндеу. Сондай-ақ мұнай өндіру процестерін химияландыру және технологиялық көлік бойынша ілеспе қызметтерді ұсыну болып табылады. Қызметі Маңғыстау облысының аумағында, негізінен Қаламқас және Жетібай кен орындарында жүзеге асырылады. Қызметкерлерінің жалпы саны 2700 адамнан асады. Жетібай сервис өндірістік басқармасында 5 бұрғылау бригадасы, 21 ұңғымаларды күрделі жөндеу бригадасы, 15 ұңғымаларды жер асты жөндеу бригадасы, Жетібай ұңғымаларды химияландыру учаскесі, көтергіш агрегаттар цехы, мамандандырылған техника цехы іске қосылған. Қаламқас сервис өндірістік басқармасында 2 бұрғылау бригадасы, 10 ұңғымаларды күрделі жөндеу бригадасы, 14 ұңғымаларды жер асты жөндеу бригадасы, бозаша ұңғымаларды химияландыру учаскесі, көтергіш агрегаттар цехы, мамандандырылған техника цехы, ынтымақ өндірісті қамтамасыз ету цехы, оқу курстық комбинаты іске қосылған. Өндірістің тоқтаусыз жұмыс істеу үшін ұйымда мұнай кәсіпшілігі жабдықтарын жөндеу мен құрал саймандар және қосалқы бөлшектер жасаумен айналысатын илемдеу жөндеу шеберханалары бар. Біздің компанияның негізгі басымдықтары еңбек қауіпсіздігі, денсаулық сақтау және қоршаған ортаны қорғау. Сондықтан кез келген өндірістік кәсіпорындар сияқты бізде де компанияның барлық келушілері мен қызметкерлері үшін міндетті мінез-құлық ережелері бар. Олардың негізгілері Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының 9-шы өмірлік маңызды ережесі. Бұл ережелер барлық келушілер, компания қызметкерлері және мердігерлік ұйымдар үшін міндетті болып табылады. Азаматтық қорғау туралы заңға сәйкес, серіктестік қауіпті және зиянды әсер ету фактылары бар қауіпті өндірістік объектілер санатына жатады. Сондықтан өндірістік объектінің аумағына келген әрбір адам еңбекті қорғау және өрт қауіпсіздігі бойынша кіріспе нұсқамалықтан өтуі тиіс. Еңбекті қорғау жөніндегі нұсқамалықтар барлық жаңадан келген қызметкерлерге, іс-сапарға жіберілген мамандарға, өндірістік тәжірибеден өтіп жатқан студенттерге, сондай-ақ өзге де келушілерге, олардың өндірістік процеске қатысуы немесе өндірістік объектінің аумағында жұмыстарды орындауы кезінде жүргізіледі. Әрбір адам ішкі тәртіп ережелерін, еңбекті қорғау және өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтауға, жұмыстарды орындау процесінде немесе өндірістік объектінің аумағында болған кезде өзінің жеке айналасындағылардың қауіпсіздігін қамын ойлауға міндетті. Бұл талаптар халықаралық озық тәжірибені және орын алған жазатайым оқиғаларды, оқыс оқиғаларды және апаттарды талдауды қолдана отырып қалыптастырылған. Серіктестік жазатайым оқиғаларға, апаттарға, жол-көлік оқиғаларына және қоршаған ортаның ластануына байланысты шығындар мен тәуекелдерге қатысты нөлдік төзімділік қағидатын ұстанады. Серіктестік өз қызметкерлері мен келушілерінің қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз ету үшін бәрін жасайды. Бірақ көп жағдайда өміріміз бен денсаулығымыздың сақталуы біздің өзімізге, қарапайым ережелерді сақтауымыз бен мұқияттылығымызға байланысты. Сондай-ақ әрбір қалаған адам қауіпсіз еңбек жағдайларын жақсарту жөніндегі өз ұсыныстарын енгізе алады және қорғау карталарын толтыру арқылы қауіпті әрекеттер мен тәуекелдерді тіркей алады. Серіктестік аумағына тек рұқсатнамалар бойынша және тек арнайы жабдықталған бақылау пункттері арқылы өтуге және келуге рұқсат етіледі. Ең алдымен серіктестікке келген адамдар объектінің жауапты қызметкеріне барып, тиісті нұсқамалықтан өтуге міндетті. Содан кейін оны алып жүретін адам тағайындалады. Егер сіз серіктестіктің белгіленген ережелерін бұзсаңыз, сізге өндірістік объектіге кіруге және одан кейін онда баруға тыйым салынады. Нысандарда бейнебақылау жүргізілетініне, кез келген қауіпсіздік ережелерінің бұзылуы тіркелетініне назар аударыңыз. Аумақта фото және бейне түсіруге тек әкімшіліктің жазбаша рұқсатымен ғана рұқсат етіледі. Серіктестік объектілерінде алкогольдік, есірткілік немесе уытты заттарды, сондай-ақ жарылғыш заттарды, суық, газ немесе атыс қаруын ұстауға, алып өтуге
және тұтынуға тыйым салынады. Жарақаттау қаупі бар заттарды шегелер, түйреуіштер, инелер, ұстарлар, қайшылар және тағы басқа заттарды қалтада алып жүруге тыйым салынады. Кез келген затты терезе арқылы сыртқа лақтыруға болмайды. Қалдықтардың мақсатына қарай арнайы контейнерлерге тастау керек. Біз сізбен объектілерде жүрген уақыт бойы темекі шегуден тартынуыңызды сұраймыз. Тек темекі шегуге арналған орын деген жазу бар арнайы бөлінген және жабдықталған орындарда ғана темекі шегуге рұқсат етіледі. Өте мұқият болып, бөгде әңгімелер мен істерге алаңдамау және басқаларды да алаңдатпау қажет. Ұялы телефондарды пайдалануды алып жүретін адаммен келісу керек. Өйткені бұл объектінің жарылыс қаупі болуы мүмкін. Егер сіз кенеттен өзіңізді нашар сезінсеңіз, немесе сырқаттанып қалсаңыз, өзіңізді алып жүрген қызметкерге айтуыңызға болады. Қажет болған жағдайда сізге медициналық қызмет көрсетіледі. Жеке қорғаныс құралдарын пайдалану тиісті қауіпсіздік белгісімен белгіленген аймаққа кірген кезде міндетті болып табылады. Қауіпті өндірістік объектіде аяқты толықтай жауып тұратын шалбар мен ұзын жең, қорғаныс тұмсықшасы бар арнайы аяқ киім, дулға, қауіпсіздік көзілдірігінен тұратын жеке қорғаныс құралдарымен жүру қажет. Қажет болған жағдайда шуға қарсы құлаққап, тыныс алу органдарын қорғау құралдарын, сондай-ақ сигналды кеудеше кию керек. Киімнің барлық түймелері салынып, сыдырмалары сырылғанына, барлық элементтері бір-бірімен мықтап қабысып тұрғанына көз жеткізіңіз. Автокөлікпен қозғалу кезінде міндетті түрде көлік қозғалысын бастамас бұрын әрқашан қауіпсіздік белдігін, соның ішінде артқы орындық тағысын да тағыңыз. Және көлік қозғалысы толық тоқтағанша ағытпаңыз және белгіленген жылдамдық режимін сақтаңыз. Егер сіз жол қозғалысы ережелерін бұзылғанын байқасаңыз, көлік құралында жазылған нөмір бойынша хабарласуыңызды сұраймыз. Әр объектіде қауіпті аймақтарда көрсететін схема, сондай-ақ объект бойынша бағдар алу және бағыт туралы қысқаша ақпарат бар. Қозғалыс бағыттарын қолданысындағы сыртқы технологиялық қондырғылар мен ықтимал қауіпті өндірістік аймақтарды айналып өтетіндей етіп таңдау керек. Ол құбыр жолдар арқылы өтеді және жабдыққа қызмет көрсету алаңдары мен тек арнайы жаяу жүргіншілер көпірлері арқылы өтуге рұқсат етіледі. Жаяу жүргіншілердің автокөлік жүретін жолдар арқылы өтуіне тыйым салынады. Келушілердің серіктестік аумағында жауапты адамның алып жүруімен ғана жүріп тұруына рұқсат етіледі. Аумақта аяқ жолдар мен жаяу жүргіншілер жолдары мен немесе жол төсеміндегі белгіленген белгілері бойынша, ал олар болмаған жағдайда жолдың жүріс бөлігінің сол жақ жиегі мен көлік қозғалысына қарсы бағытта жылжу қажет. Көліктің аумақ ішінде сағатына 10 километрден аспайтын жылдамдықпен жүруіне рұқсат етіледі. Баспалдақпен жүру кезінде таяныштан құлаған жағдайда өз қауіпсіздігіңізді сақтайтындай етіп ұстау керек. Кәсіпорын аумағында жүрген кезде тұрақты немесе уақытша қоршаулары бар қауіп төндіретін жұмыс аумақтары арқылы өтуге қатаң тыйым салынады. Бөгде адамдардың кіруіне тыйым салынады деген жазуы бар өндірістік және қосалқы үй-жайларға, мысалы трансформациялық қосалқы станцияларға, компрессорлық станцияларға, қазандықтарға, электр қалқандары, машина бөлімшелеріне және тағы басқа кіруіне тыйым салынады. Жұмыс істеп тұрған жүк көтергіш механизмдер аймағына кірмеңіз. Көрсетілген жүктің астынан өтуге немесе тұруға болмайды. Құрал саймандардың құлауы мүмкін. Технологиялық жабдықтың астында тұруға немесе өтуге болмайды. Машиналар мен механизмдердің қозғалатын бөліктеріне жақындауға немесе оларға қол тигізуге болмайды. Құбырларға қол тигізуге болмайды. Өйткені олар қысымды тұруы мүмкін, немесе температурасы өте жоғары, немесе өте төмен болуы мүмкін. Оқшауланбаған немесе қоршалмаған тоқ өткізгіш бөліктерге электр құрылғысымен жанасуға болмайды. Технологиялық жабдықтармен немесе құралдармен кез келген әрекеттерді жасауға немесе қолдануға болмайды. Негізгі қауіпті және зиянды өндірістік факторлар: жанғыш және жарылғыш заттар, күйдіргіш химиялық заттар, жоғары кернеу, жүк көтеру операциялары, биіктен құлау, жоғары қысыммен жұмыс істейтін жабдық, жоғары және төмен температура, қолайсыз метеорологиялық жағдайлар, ауа ортасының шаңдануы және газдануы,
Шудың инфра және ультра дыбыстардың, дірілдің әсері, электромагниттік өрістердің, ионданушы сәулененудің және тағы басқа болмауы. Қауіпсіздік белгілерінің нұсқауларын орындау міндетті болып табылады. Қауіпсіздік белгілерінің түстерін және олардың таңбалануын есте сақтаңыз. Қызыл ақ түс тыйым салу, көк ақ түс нұсқау, жасыл ақ түс ақпарат, сары қара түс ескерту. Өрт мүкәммалын басқа мақсатқа пайдалану үшін шешіп алуға тыйым салынады. Ашық отты пайдалануға және осы үшін арнайы ресімделген рұқсат нарядынсыз қауіптілігі жоғары жұмыстарды жүргізуге тыйым салынады. Төтенше жағдай, апат, өрт және тағы басқа туындаған жағдайда барлық нысандарда эвакуациялау жоспарларды орналастырылған. Онда барлық эвакуациялық жолдар мен ғимараттан шығу жолдары көрсетілген. Барлық нысандар құлақтандыру және төтенше жағдайларды жою шараларын қабылдауға арналған жабдықтармен жабдықталған. Өрт дабылын естігенде үрейге бой алдырмаңыз. Жақын жерде тұрған жеке затыңызды алып, жақын маңдағы эвакуациялық шығу бағытымен үй-жайдан шығыңыз. Егер эвакуация жолында түтін болса, дымқыл шүберек арқылы дем алып, еденге жатып қозғалыңыз. Бұл туралы алып жүрген адамға немесе объектінің кезекші персоналына дереу хабарлау қажет. Қажет болған жағдайда 101 немесе 112 нөмірін теріп, өрт сөндіру бөліміне қоңырау шалыңыз да өрт туралы хабарлаңыз. Электр құрылғыларын сумен сөндіруге тыйым салынады. Өзіңізді жағымсыз салдарлардан қорғау үшін барлық қауіпсіздік талаптарын орындаңыз. Біздің қызметкерлер сіздің ұйымда ыңғайлы және қауіпсіз жүруіңізді қамтамасыз етеді. Назар салғаныңыз үшін рахмет. Құрметпен Oil Service Company жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.